күндері жасөспірімдер арасында тай-бокстан қалалық чемпионат өтті. Қатысушылардың саны 80-нен асады. 9 жасар Дастан Мырзабай 30 келі салмақ дәрежесінде шықты. Қарсыласын бірінші рет көріп тұр. Мықты осал тұстарынан бейхабар, бірақ оны ойсырата жеңді. Өткені тай-бокстан біраз машығы бар, оған 3-1 алтын медалі дәлел. Қарсыласым осал немесе мықты деп айта алмайм. Не де болса кездесудің соңында жеңіске жеттім. Негізі жаттығуларымды үзбеуге тырысам. Тиянақтылық пен табандылықтың нәтижесі осындай болады. Тай бокс немесе муай-тай. Шаршы алаңдағы текетіресте жұдырықпен, жіліншекпен, шынтақпен және тіземен соғуға рұқсат етілген. Осыған байланысты 8 аяқты ұрыс деп айтылып кеткен екен. Жарыс жақсы өтіп жатыр. Әр қайсы намысты қолдан бермес үшін барларын салуда. Қатысушылардың жасы 6-дан басталып, 14-ке дейін барады. Бүгін жартылай финал, ертең финал өтеді. Жеңімпаздар алдағы уақытта Қазақстан чемпионатында облыс намысын қорғайды. Мәдина Қабиш, Ернес Иманов, МТРК.